әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, құрметті көрермен қауым. Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бізде бүгін қонақта актер Жарас Уәли. Ассаламу алейкум, жәке. Уәлейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Құдайға шүкір, тәуба. Енді бағдарламамыздың атын естіп отырсыз, балалық шаққа саяхат. Сондықтан да көрерменмен бірге, сізбен бірге сіздің балалық шағыңызға саяхат жасаймыз. Дайынсыз ба? Әрине, дайынбыз. Олай болса, енді өзіңіз білесіз, әр адамның өзінің туған жері болады, өскен жері болады. Сіздің туған жеріңіз қай жерде? Қай ауылда, қай өңірде дүниеге келдіңіз? Менің досы Алматы облысы, Балқаш ауданы, Бақанас. Соның ар жағында Қарой деген бір керемет жер бар ғой. Білеміз, керемет ауыл. Сол жердің жігітімін ғой. Жақсы жерде туған екенсіз. Әрине. Табиғат. Яғни туған жеріңіз сондай керемет болса, балалық шағыңызда мен өрем жаман болған жоқ деп ойлаймын. Енді әкемізден, шешемізден бастайық әңгімені. Әкеміз қандай адам еді? Анамыз қандай адам? Әкеміз енді қазір көзі тірі. 75-76-ға келіп қалған кісі ғой кәдімгідей. Енді ол кісі негізі жаңағы аң қорғайтын азамат қой. Иә. Охота инспекциясында жұмыс істеген біраз жыл. Кейін сол кісінің қасында жүретінбіз. Ол кезде мына орысша айтқан кезде жаңа газ 53 дейтін машинелер бар еді ғой. Иә. Соның қасында кәдімгідей бір құрал сайманы сияқты қалмайтынбыз әйтеуір сақыр сұқыр етіп. Анда барса анда, мында барса мында. Енді біз қазір мысалы үшін әкеміздің мінез құлқын басқаша бағалаймыз. Өйткені өстік қой, өзіміз әке болдық. Түсіне бастадық. Бала кезіңізде сіздің әкеңіздің ерекше мінездері қандай еді? Қандай адам болып көрінді көзіңе сол кезде? Енді ұрсатын жерінде ұрсат. Менің әкемнің мінезі қызбадым кезінде. Осы қазір бір боқтық естейміз ау деп дайындалып отырамыз кәдімгідей. Тұр ете түседі да біраздан кейін басылып қалады. Тез басылады, тез ашуланады кәдімгідей. Енді айтатын жерінде айтады ақылын. Тыңдайтын құлақ болса енді тыңдап одан бір нәтиже шығарғанға не жетсін. Енді әлі күнге дейін кейбір кезде бір қиналып қалған кезде, қысылып қалған кезде кеңес сұрайтын әкем ғой қанша айтқанменен. Сол кісіге барып тұрамыз. Енді сізді мен бірталай уақыт білем. Мінез құлқыңызды, киім киісіңізді, адаммен сөйлесуіңізді сонда ойлаймын әкеміз керемет тәрбие берген екен деп. Бірақ енді өзіңіз білесіз, әкеменен ана қатар шақырса, бірінші анаға барып сұрау керек, неге шақырдыңыз деп. Қасында бірінші бару керек деп айтып жатады ғой. Сіз анамыз жайында айтсаңыз, қандай адам еді? Әкеңіздің бір айғайлап жаңағы оталып келген кездерінде қорғаштап жүрген кездері болды ма? Әрине, бәрін ақылменен сараптап отыратын марқұм анам болатын. Енді әлі күнге дейін анаға деген сағыныш болады бала болғаннан кейін. Егер қазір енді көзі тірі болғанда қалай болатын еді, былай болатын ба еді, былай болатын ба еді, мен бұдан да жақсы болатын ба ем деген сияқты балалық арман болады ғой. Енді анамыз өмірде білесіз ғой, қуаныш пен қайғысы қатар жүреді өмірдің. Ол енді адамның, әрбір адамның басына салған тағдыры шығар. Анаға деген сағыныш әлі күнге дейін басылмайды жалпы. Анам өте ақылды, мейірімді, мейірбан адам болатын. Өте жақсы. Балалық шаққа келетін болсақ. Әр елдің салты басқа, иті қара қасқа дейді. Мысалы үшін батыс пен жаңағы шығыс, оңтүстік пен солтүстік, тіпті балалардың ойындары да бөлек. Қарап отырсаңыз. Мысалы үшін менің ауылымда бізде ләңгі ойнамайды ғой. Ләңгі деген керемет ойын ғой мысалы. Ал енді асық ойнамайды. Бізде бақай дейді. Сіздердің ауылдарыңызда кішкентай кезіңде, балалық кезіңде, 3-ші класс, 2-ші сынып, 4-ші сыныптың арасында қандай ойын біздің қарайда ойнаушы еді балалар? Бізде доп ойнаймыз, онан кейін бізде есек көп қой. Құмды жер болғаннан кейін. Есекпен жасы бір көкпар тартқандай кәдімгідей соған уылап, шулап сөйтетінбіз. Жаңағы бізде сексеуілдер көп, бір күн жаңағы өріске сиырларды айдап тастаймыз. Соны қайтатын кезде 50 есек пе, 60 есек пе жаңағы балалар жарысамыз кәдімгідей. Табын. Бәйге.
Содан жаңағы бір күні мен өзім өмірімде бірінші рет есегімменен балалар көңілімді қалдырмай бірінші осы шықсын дедім, алдыға түсіріп қойыпты мені. Осы ұрып келе жатырым. Молодец деген сөзді естіп қалдым да бұрылық қабым есегім жалт бұрылған кезде былай өсіп тұрған сексеуіл бар ғой көлденің. Соған мойынмен асылып қалдым. Есегім кетіп қалды, өзім қалып қалдым ғой. Одан кейін есекке мінбейтін болдым. Одан кейін суға түсеміз. Нарын өзені бар бізде, ауылдың ортасында. Иә, иә, деймін. Иә. Соған суға түсеміз де, құмға келіп жүрек жасаймыз былайынан. Кімнің жүрегі күшті? Менікі күшті, менікі күшті. Оның артында дауғаласатын кәдімгідей. Ана жүрекке таласып. Иә. Одан кейін жаңағы есегімізбенен жаңағы бір қызық әңгіме болды. Айта кетсем бола ма екен? Әрине, балалық шақты еске түсіреді. Иә. Бұл дүниеден озып кеткен Асқар дейтін ағам болатын, менен 1-2 жас үлкен. Одан үлкен қазір бар, Ғазиз дейтін ағамыз бар. Сол үшеуміз есекпенен жаңағы бізде сексеуіл жинайды ғой. Отынға барамыз. Бізде шөлді жер болғаннан кейін су тапшы болады кейде. Сөйтіп жаңағы қарбыз алмағанбыз. Дәу-дәу екі қарбыз. Сосын жаңағы жик-жик деп неғып үлкен ағамыз бұйрық берді. Жемейсіңдер қазір. Мына сексеуілді жинап бітесіңдер. Одан кейін жейміз шөлдеген кезде. Жарай ма, қойып қойыңдар деді. Сөйтсе жаңағы ортаншағы марқұм байқама есектің алдына қойып қойыпты екі қарбызды. Содан кейін терлеп тепшіп жаңағы бүткіл отынды жинап арбаның үстіне артып, енді жеуге бола ма деп рұқсат сұрадық. Енді жеңдер деп қарбыз жара беріңдер деді. Қарбызды жаруға барсақ екі есек жеп қойған ғой. Түх, қарбыз тұмсығымен ұрып, ұрып жарғанда кәдімгідей. Бір таяқ жеп алдық сол жолы. Жаңа ағам деп айтып жатырсыз. Негізі отбасында қанша әпкеңіз, ағаңыз қаншадан болды? Ол кісі айтып жатқан кісілер менің нағашы ағаларым, жаңағы мамамның інісінің балалары. Негізі өзіміз үлкен әпкем бар. Онан кейін мен, онан кейін екі бір қарындасым, екі інім бар. Сол кісілер қазір. Енді мынау үйдің ішіндегі ұлдың үлкенісіз. Ұлдың үлкені болғаннан кейін барып, жаңағы жұмысты қатты жұмыс істегенсіз ау деймін. Еңбек еттіңіз бе? Енді ауыл болғаннан кейін мал болады. Мал болғаннан кейін қора болады. Су тасисың өзің айтып отырсың жаңағы. Сонда су тасу, малды суға су беру, суғару, оны бағу, астын тазалау деген сияқты жұмыстарға жақсы болдың ба? Жұмыстарға басында бала кезіңде уақыт болды ма жұмыс істеуге? Әлде ойынға көп бөлісмей болды? Мен енді кішкене еркелеу болдым ба? Қатты бір жұмыстым да керемет істедім деп мақтансам өтіріктеу болып кетеді ау. Өтірігімнің бір шеті шығып қап, сонан кейін экранның ар жағында отырған класта сыныптастарың айтады ғой, әй өтірік айтты ау мына жолы. Айтады, айтады міндетті түрде. Мен енді сол 5-ші класқа дейін ауылда оқыдым. Оңға дейін істедім, ел қатары сол балалар қатарлы. Енді қалғым келмейді ғой кәдімгідей. Біреу жұмыс істеп жатқан кезде үйдегі әжелерің де айтады ғой, ананың баласы жұмыс істеп жатқан кезде сен неғып отырсың, енді істемейсің бе деп. Соған қарайсың, намысқа тырысып істейсің кәдімгідей ел қатарлы. Маған қарағанда менен кейінгі інілерім жақсы істеді негізі. Енді олар да үлкендеу болғаннан кейін жұмысқа сақ қоясың ғой кәдімгідей. Өзіңіз де білесіз ғой енді үлкен болғаннан үлкендігіңді көрсетіп қоясың кәдімгідей. Сөйтіп кейіннен 5-ші класстан бастап осы Алматыдағы 4-ші мектеп интернатына қарай ауысып кеттім осында. Одан кейін бұл жақта білесіз, интернатта оқыған кезде интернатта әскери заң ғой бұл жерде кәдімгідей. Үлкендеріне кішісі бағыну керек үлкен класқа. Сөйтіп оған да көндік кәдімгідей. Сөйтіп осы жақта оқып бітіріп кейіннен әрі қарай өміріміз жалғасып кетті. Яғни сіздің балалық шағыңыз ауылдан қалаға ауысып кеткен екен. Аяқ асты. Бұл Қарой ауылы мен енді соңғы көп болды, бармағалы 1-2 жыл болды. Бірақ сол жаңағы достарымыз көп болғаннан кейін көп аралаймыз ғой енді. Әртістер болғаннан кейін шақырады деген сияқты мейрам болады. Барып тұрамыз. Бірақ сонда барған кезде бір қаймағы бұзылмаған қазақи ауыл. Бәрі қазақтар қазақша сөйлейді, қазақша жүреді дегендей. Кейін сізде біздің өзіміздің жаңағы басқа ұлттан көп ізденбей сол қарапайымдылыққа жақын дейді. Ал енді сіздің сол кішкентай кезіңізде балалық шағыңызда үйде аталарыңыз, апаларымыз, нағашылар жағынан болсын, осы мысалы намаз оқыған адамдар болды ма? Иә, ол кездерде енді нағашы ата апаларымыздың, өзіміздің туған әжеміз бар, сол кісілердің қолында өстік қой кәдімгідей, ақылын тыңдап өте бір керемет кісілер болатын. Білімді менің нағашы атам. Сол кісі білгеннің бәрін үйретіп отыратын. Жаңағы
Үлкен алдында еліп сөйле, кіші алдында сызылып сөйле деп келіндерін айтып. Еліп сөйлегеннен белің үзілмейді, сызылып сөйлегеннен сөзің үзілмейді деп. Бірақ енді жаңағы кеңес өкіметінің тәрбиесін алған кісілер ғой, ол кісілер де сол кезде қорқақтарды ма екен, білмеймін. Бірақ аузынан бір алас түспейтін кісілер болатын дегенмен де. Бірақ енді ол кісілер намаз оқымады да, бірақ басқа ата әжелерді білем. Тағылып сол кездерде жаңағы бес уақыт намазын тастамай оқып жүретін кісілерді өз көзіммен көргем кәдімгідей. Ана кейбір кездерде ол кездерде білесіз ғой, ораза уақыты болды, сол кездерде оразасын ұстап жүретін. Одан кейін анда-санда бір жаңағы қайырымдылық жасап, пітір жинап бір кісілерге беріп жататын еді ғой. Сол кезде маған айтатын, мына бір аралап қайтайық деп. Оны не үшін деген кезде айтатын жаңағы. Бір жағдайлары жоқ кісілердің үйіне мынаны жинап апарып береміз. Кәдімгідей. Көмек қолымызды созамыз деп. Сол кезде қарап отсам, ол кісілердің бағыт бағдары кәдімгідей. Өте дұрыс екен ғой деп. Актерсіз. Иә, иә. Иә, актер адам тіпті кішкентай кезінде де бір басқа адамның қабылдауына қарағанда басқаша қабылдайды деп ойлаймын. Бір кішкентай нәрсені үлкен қылып, иә, жаңағы түймедей нәрсені түйдей қылып көзіне елестетеді. Сіздің сол кішкентай кезіңізде есіңізде қалған бір жағдайлар болды ма, бір қиыншылық па, қызықшылық па, бір өміріңізді өзгерткен сияқты бір із қалдырғандай бір балалық шақтан үлкен бір елес, үлкен қазақ елі құрметтеген жаңағы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев атамыз бар ғой. Сол кісі енді Балқаш ауданының тумасы болғаннан кейін жаңағы аң атуға, андасында бір демалуға саяхаттап кеп тұрады ғой андасында. Сонда сол кісіні көру енді балалардың барлығын арман ғой. Енді ол андасында гүлді қайдан тауып алғанын білмеймін, оқушылар бір жақта гүл өспейді ғой. Бір-бір гүл ұстап ана кісіні тосып тұратын кәдімгідей. Сонда ана кісі бір күні жеке-жеке балалардың бетінен сүйіп жатқан ғой. Әй, амансың ба айналайын, амансың ба деп. Бір кішкентай мұрны аққан бір қыз келіп гүлін беріп жатса, ана кісі, әй жаным, амансың ба, қалың қалай, сабағың қалай десе, ана қыз өзінен өзі бақырып жылап жіберді. Әй, саған не болды десе, мұғалімдер ұрсады деп айтады дейді. Сонда жаңа кісіні елдер айтады, сонда алыстан ғана көреміз ғой. Сол кісіні жақындап қолынан ұстай алмадық, сол бір арман болып кетті ғой маған кәдімгідей. Достарыңызға келетін болсақ. Енді 5-ші класс, 5-ші сыныптан бастап интернетте оқыған достардың орны бір бөлек шығар. Әрине, әрине. Ал енді ауылыңызға барған кездегі сол кезде бірге жүрген азаматтар бар әлі күнге дейін, иә? Сол достарыңыз жайында айтып кетсеңіз. Ол достарымыз әлі күнге дейін бір қуанышымыз болса қалмайтын, бір қиналған кезде ақылын беріп отыратын азаматтар әлі күнге. Қазір енді әрқайсысы бір-бір үйдің жаңағы шаңырағын түтетіп отқан үлкен азаматтар ғой, балалы шағалы болып қалған. Жаңа сен өзің айтып отырсың, Алматыда 4-ші жаңағы мектеп интернатта оқыдым деп. Сен бізге қарағанда бір талай бақытты бала екенсің. Өйткені біз Алматы тұрмақ, біз Өскеменді көріп бізге арман болады ғой. Ауылдан орталығын көріп арман болады ғой. Сен болсаң Қазақстанның ол кездегі астанасы ғой енді, сол астанада оқыдың. Ал школ интернатқа келетін болсаң, 5-ші класс ол да балалыша. Есейе қоймаған кезің әлі. Школ интернатта білем, пол жудырады, жаңа кезекшілікке боласың. Школ интернат қалай болды балалық шақта? Қиын болды ау деймін, ә? Қиын болды, қиын болды. Енді школ интернатта не бір қызықтар болады ғой? Әскери өмір ғой. Мен енді біреулер айтып жатады ғой, ой, мен бәрін қырып жойған, бірінші атаман болғам деп наурыш айтқан кезде. Ол жағымен тағы да мен мақтанамаймын. Елдер айтып жатады ғой, мен сүйттім, бүйттім деп төбелескендерінше. Сол кезде мен тып-тыныш отырамын, менен сұрайды ғой, сен неге айтпайсың деп. Мен айтамын, мен таяқ жегенімді айтамын ба? Мен бала болып біреуді ұрып көрмеппін. Ұрайын деп барып өзім таяқ жеймін, оның неменесін айтамын деп кәдімгі. Содан жаңа интернатта өзіңіз айтпақша, мына өнерге келу жайында бір айта кетсем, өнер академиясына 5-ші класста ұмытпасам жүрген кезде, 6-ші классқа көшетін кезде Әзірбайжан Мәмбетов ағамыз Абай атамыз туралы бір үлкен фильмді бастады ғой. Содан кастинг жүріп жатыр деді де, сен барасың, сен барасың деп бүкіл баланың ортасына мен алып кетті. Содан барып едік, жаңағы фото пробасы болды, видео пробасы болды, содан бастадық қазақ фильмде. Бір сөзбен айтқан кезде мен ол фильмге өттім сол кезде. Ары қарай неге оны жалғастырмады, неге түсірмеді оның білмедім, оның құпиясын. Сол жолы енді
Гүлжан Әспетов апайларымыз жүр, Хадиша Бүкеева апайларымыз жүр, Қырғызстаннан келген актрисалар жүр, бүткіл ағаларымыз жүр жаңа жерде, өнердегі. Ана кісілерді көріп, сөйлеуден бұрын екі көзіміз сол кісілерді ғой, кәдімгідей аң-таң бұрын теледидардан ғана көретін кісілер. Басқаша көрінеді ғой көзімізге. Балаға деген ол үлкен не ғой кәдімгідей. Сөйтіп жүріп арман пайда болды. Осы кісілер сияқты болсам, шіркін-ай, қай жердеге оқуға түседі екен, осы кісілердей болу үшін деп. Кейін сұрастыра келе әйтеуір жаңағы Жүргенов институтына түсіп, өзіңіз білесіз ғой әрі қарай. Сөйтіп жалғастырып кеттік. Біз өмірде адым басып жүргенменен бізде жаңағы қақпаштап қарап оңға солға бұрып тұратын ұстаздарымыз бар. Бір ұстаздың бірақ сөзінен адам мысалы үшін өзінің мамандығын өзгертіп жіберетін кездері болады. Сіздің өміріңізде сондай өнерге деген баулып жаңағы алға қарай сүйреген ұстаздар болды ма? Балалық шақ кездеріңізде. Қазір мына экранның ар жағынан сол кезде сізге сабақ берген мұғалімдеріміз, ұстаздарымыз көріп отқан шығар мүмкін. Әрине бізде Сәуле дейтін апайларымыз болды. Көп қой, әрбір ұстаздың орны бөлек негізі жалпы. Сәуле апайымыз болды, ол кісі қазақ тілі әдебиетінен беретін. Сол пәнге мен өте жақын болдым басқасына қарағанда. Шығарма жазу, басқа дүниелерге келген кезде алдыма жан салмайтын шыны керек. Жаңа балалар арасындағы осы пәннен сайыстар болған кезде, кейде бір бас жүлден жеңіп алған кездерде болды. Үлкен кластың балалары қарап тұрған кезде кәдімгідей кіп-кішкентай болып қолымызға сол дипломды марапатты алып жүрісіңді өзгеріп кетеді ғой сол кезде кәдімгідей. Балалық қой оның өзі. Кішігірім жеңіс қой. Кішігірім жеңіс мақтаныш кәдімгідей. Сол кісілер болды. Одан кейін жаңағы айтып жатқан өнерге келу себебім Ғалымжан ағамыз жаңағы Таминдаров. Сол кісілер енді кәдімгідей ұрысып бірде ақылын айтып еркелеп жүріп әйтеуір біраз жерге жеткізді ғой. Қазір енді рахметімізді айтамыз қарап отырсақ. Кезінде бір балалықпен бұртиып ренжіп қалатынбыз. Ұрысса неге өйтеді екен деп. Ең барғым келмейтін сабақ математика болды. Мен осы сұрақты қойғым келе береді, өйткені келген осы қонақтарымыздың бәріне. Өйткені мен өзім солай істегеннен кейін бұлар қалай балалық шақтарын естеріне аламын екен деп ойлаймын. Ауылға барған кезде мен өзімнің жаңағы жақсы көретін бір екі тасым бар. Бүйтеге тұрған. Мен таудың етегінде өскем, Марқакөл деген Алтай жақта. Бізде тау көп. Сол үлкен бір екі тас бар. Соның ортасына барып отырып жаңағы өзімнің менің тасым сияқтана бастады. Алланың қойып қойған, ешкімге керек жоқ бір жаңағы тас қой енді. Бірақ сол менің кішігірім үйім сияқты, сонда барамын. Өйткені сол жерде көп кездесетінбіз балаларымыз. Сол жерде ойнайтынбыз. Жаңағы боран соққанда ықтанып отыратынбыз сол жерде. Онан кейін сәл-сәл есейгеннен кейін барып сол жерде кездесетін болдық. Есіңізге алатын жаңағы нарын деп атыз. Өзеннің бойы барған кезде сол жерде отырып бір есіңізге алатын, жақсы көретін жерлеріңіз бар ма? Мына көріп отқан ел, сіз актерсіз ғой. Сол өзіңіздің еліңіздің жерлеріңіз, табиғатты бізге бір көз алдыңызға елестетіп айтып берсеңіз. Қатонқарағай бар ғой сіздер жақтың. Табиғат керемет қой жақтың. Өткенде бір күн бұрын ғана Қатонқарағай жайлы бір хабар көрсетіп жатыр екен телеарнадан. Соны тамашалап отырып ертеңде бір тойға барсақ, аға мен жеңгем жүр, сол жеңгеме қалжыңдап жатырмын ғой. Ағамыз енді сізді табиғаты ұқсас болғаннан кейін алған ғой. Жалпы Қатонқарағай мен қаройдың табиғаты егіз сияқты ұқсайды ғой десем, жеңгем маған бір түрлі қарайды да, қайдағы қаройдың табиғаты мен Қатонқарағайдікі екі түрлі ғой деп. Сол айтпақшы енді әр жердің өзінің ерекшелігі болады ғой. Ауылға барған кезде қаройға кіре берісте бізде тас көпір деген жер бар. Өзен ағып жатады кәдімгідей. Сол жерде елдер енді құдаларын қарсы алатын да сол жер. Шығарып салатын да сол жер. Иә, шығарып салатын да сол жер. Әскерден келгендерді де сол жерден қарсы алады, шығарып салады сол жерден кәдімгідей. Сол жер мен үшін өте бір ыстық. Балалық шағымызда енді талай адамды сол жерден қарсы алып, шығарып салып өзіміз жүгіріп жүрдік қой бала болып. Мен ойлаймын, әр адам өзінің балалық шағына бір сәтке болса да барып қайтсам деп армандайды негізі. Мен өзім сөйтіп армандаймын. Сондықтан да мен ойлаймын, бүгінгі біздің осы балалық шаққа саяхат бағдарламасында сіз сол кезіндегі балалық шағыңызды көз алдыңызға бір елестетіп өттіңіз. Құрметті көрермен қауым, бүгін бізде қонақта болған, бізбен бірге армандап балалық шаққа саяхат жасаған Жарас Уәли актер азаматымыз. Аман есен болыңыз, жақсылықта көрісейік. Ал енді құрметті телекөрермен қауым,
Балалшаққа саяхат бағдарламасы арналған уақытымыз осымен тәмәм. Аман есен кездескенше жақсы болыңыздар.